саламатсыздар ма? Программалау пәнінен біздің соңғы тақырыбымыз C тілінің графикалық мүмкіндіктері, яғни графика. Программалау барысында графиканы графикалық мәліметтерді өңдеу үшін графикалық режимге көшу, графиканың түрлері қандай, геометриялық фигуралардың нелену функциялары қандай деген негізгі құралдарды білу маңызды. Сондықтан бүгінгі тақырып дәрісіміздің жоспары мына өздеріңіз көріп отырғандай белгіленді. Компьютерлік графиканың түрлері, графикалық режимде орнату, ажырату, сызықтар салу, мәтін жазу функциялары, геометриялық фигураларды салу функциялары және осыған сәйкес қысқаша мысалдар қарастырдық. Әрине, графикалық мәліметті өңдеуге кез келген тілдің тақырыптық модулі, стандартты модулінде немесе тақырыптық файлдарында құралдар көп, біз негізгі бастысына тоқталатын боламыз. Жалпы компьютерлік графиканың түрлеріне тоқталсақ, сіздерге ақпараттық коммуникациялық технологиялар пәнінен белгілі растрлық, векторлық, фракталды графика болып бөлінетіні белгілі. C тіліндегі графикалық мәліметтерді өңдеуге арналған құралдар graphics.h тақырыптық файлында орналасқан. Графикалық режимде графиканы бейнелеу үшін негізі компьютерде үш жүйе қолданылады. Жүйе тақырыбы сізге математикадан белгілі. Графикалық режимге көшкеннен кейін бейнені тұрғызу барысында салыстырмалы координаталық жүйе, масштабталған координаталық жүйе, абсолютті координаталық жүйе қарастырылады. Біз жазықтықтағы графикалық мәліметтерді бейнелеу мәселесін қарастырамыз алдымен. Бұл жерде абсолютті координаталық жүйені немесе декарттық координаталық жүйені қарастырамыз. Өздеріңізге белгілі, монитордың экраны, экранының мүмкіндігі әртүрлі. Біз орташа есеппен мынадай бір координаталық жүйені алатын болсақ, экранның оң жақ, сол жақ жоғарғы бөлігі, өздеріңіз суретте көріп отырғандай, оң жақ жоғарғы бөлігі координаталық жүйесінің мына бөлігін көрсететін болады. Оң жақ жоғарғы бөлігінің несі 0-0 нүктесі және горизонталь қарайтын болсақ экранды, онда бұл OX өсін береді. Мысал үшін 0-640-та 480 деген экрандың мүмкіндігін қарастыратын болсақ орташа есеппен, онда көріп отырсыздар, вертикаль Y өсі, горизонталь X өсі орналасып тұр және координаталар жүйесінің номері 0-ден басталғандықтан 479-да 639 координаталы болатыны белгілі. Осы координаталар жүйесінде мына алаңында біз графикалық бейнені салатын боламыз және осы координаталық жүйенің масштабтары арқылы оның қажетті параметрлерін анықтайтын боламыз. Графикалық алдымен мониторда екі режимде алфавитті, цифрлық және графиктік режимде орнату қажеттілігі белгілі. C тілінде орнату құралдары әртүрлі, соның ішінде initGraph функциясын атауға болады. Мында көріп отырғандарыңызда үш параметрі бар. Бұл параметрлер графикалық режимді орнатуға арналған. Бірінші параметр кітапханаға жұмыс жасайтын адаптер типін көрсетеді. Осы параметрге сәйкес бағытталған видео адаптердің драйвері қосылып, барлық тақырыптық файлда белгіленуі жүреді. Стандартты драйверлерді көріп отырғандарыңыздай, стандартты драйверлер CGA, EGA, VGA, Detect тақырыпқа көрсетілетін бірнеше тұрақтылар анықталған. Detect видео адаптердің типін анықтайды. Detect мағынасы кітапханаға бар видео адаптердің типін өзі анықтауы керек. Екінші параметр моды, көріп отырғаныңыздай, моды параметрі режимді анықтайды. Оның мүмкін болатын параметрлері бар. Бұл параметрлері экранның графикалық мүмкіндігінің түрлерін және түстерінің мүмкіндігін анықтап береді. Егер бірінші параметр ретінде детект мәні алынып қойса, онда моды параметрі қолданылмайды. Үшінші параметр ретінде каталогтың аты көрсетілген патч жаңағы каталогтың маршруты көрсетіледі. Файл типі VGA, яғни Borland's Graphics Interface болатын адаптер драйвері осы каталогта VGA каталогында орналасқан. Графикалық
режим осы параметрлер дұрыс көрсетілген жағдайда экранға орнатылады. Графикалық режимге орнатылғаннан кейін оны аяқтау қажет. Оны аяқтау үшін көріп отырғанымыздай close graph функциясы қолданылады. Close graph функциясы қолданылады. Графикалық режимде орнатуды қолдануды қарайтын болсақ, міне көріп отырсыздар, қажетті параметрлерді анықтау арқылы және error коды қателігін графикалық режимде орнату қателігін анықтауға да болады. Сіздің алып отырған неңіздің версиясына, C тілінің программалаушыдағы версиясына байланысты мына жердегі маршрут әрине әрқайсыңызда әртүрлі болып анықталады. Міндетті түрде программа мәтіні жасалып анықталғаннан кейін графикалық режимнен ажыратуға жет close graph-пен. Графика болғандықтан түстер қолданылады. Түстер әрине тағы да қайталайым, компьютеріміздің мониторының мүмкіндігіне разрешимыз дейді орысша, мүмкіндігіне байланысты цветтің түсі де әртүрлі мүмкін, бірақ стандартты дүниеде 16 цвет қарастырылады. Міне көріп отырғандарыңыздай ағылшынша атауы немесе сандық параметрлері және біздің қазақша түсіндірмелер алдарыңызда тұр. Бұған мен тоқталмайын. Мысалы, қызыл ред анықтамалық тұрақты анықтамасымен немесе төрт пән мәнімен жазылады. Тағысын тағы. Негізгі графикалық функцияларға тоқталатын болса, өткенде де мен сіздерге қысқаша тоқталып өткенмін. Атап қарап өтейік. Негізгі параметрдің тәуелділігі мында көрсетіліп тұр. Сеткалар, сызықтың түсін анықтау, экранның фонын анықтау, стильді, мәтіннің стилін графикалық режимде мәтін шығаруға болатынын білесіздер. Сызықтың стилін, мәтінді орналастыру координатасын, мәнін шығару, көрсетілген орынға мәтін шығару, пиксель, сызық салу, лайн, мысалға, аймақты бояу, тұйық облысты бояу функцияларын беріп отырмын. Мысалға, міне, көріп отырсыздар, стилін таңдауына, толық бояуына, координатыны өзгертуіне, шеңберді салуына, циклда. Мұнда сіздерге мысал қарастырылып тұр. Енді геометриялық фигураларға тоқталатын болсақ, жоғарыда айтып өттік. Мысал үшін тік сызықты кесінділер салу үшін line функциясы бар. Әрине кесіндіні салу үшін екі нүктенің координатысын беру қажеттілігін білесіздер. Сондықтан line функциясында 4 параметрден тәуелді бүтін типті x1, y1, x2, y2 сол секілді шеңбер салу үшін геометриядан белгілі шеңбердің центрі және радиусы көрсетілу керек. Міне көріп отырсыздар, эллипс немесе доға салу дегенін болсақ, арк және эллипс функциялары қолданылады. Бұл жерде шеңбердің центрін, радиусын және сол шеңбердің бойынан алынатын доғаның бастапқы және соңғы бұрыштары қолданылады. Ал эллипс шығылған жағдайында оны шеңберді, эллипсті шеңберді сығу арқылы алынатыны белгілі. Шеңберді сыққан кезде x немесе y өсі бойынша сығуына байланысты горизонталь немесе вертикаль шеңбердің сығылатынын білеміз. Сол параметрлері көрсетілуі қажет. Объектілерді бояу мәселесіне келетін болсақ, объектілерді бояу барысында көп нәрсе бояу мен түсінігі тығыз байланысты. Кисті түсімен және шаблонмен анықталады, яғни матрицамен. 8×8 нүктелі бит матрица дейтін болсақ, мұнда бір бит бірге тең болғанда нүктенің кисті түсімен ою керек екенін, ал 0 болғанда нүктенің қара түспен бояу керек екенін білдіреді. Кистінің жұмысын сипаттау үшін қолданылатын функцияларды көріп отырсыздар. Set fill style, set fill pattern, set fill style функциясы кисті сипаттау үшін қолданылады. Style параметрі кестінің шаблонын анықтайды. Жаңағы MPG fills, soiled fill, line fill, тағысын тағы қолданушы сипаттаған шаблондарды да қолдануға болады. Паттерн, set fill паттерн функциясы қолданбалы шаблонын орнатады. Онда бірінші параметрінде шаблон 8×8 битке баяндалады. Сипатталады, олар горизонталь байттар түрінде жинақталады. Soiled fill не тегіс кестіні қолданғанда автоматты түрде ақ түсті алып отырады. Сонымен қатар боялған
геометриялық фигураларды анықтауға болады. Бар процедурасы таңдап алынған кестемен іші боялған тік төртбұрышты салады. Тік төртбұрышты салу үшін, өзіңіз білесіз, тік төртбұрышты салу үшін негізгі диагональдың координат шеткі нүктелерінің координатасын көрсетсе жеткілікті. Яғни тік төртбұрыштың сол жақ үстіңгі бұрышы x1 y1 және төменгі бұрышы x2 y2 алынатынын көріп тұрсыздар. Фил эллипс функциясы эллипс секторын бояйды. Міне оның параметрлері. Флоут фил функциясы байланыс ауданын бояуға мүмкіндік береді. Сызықтың түсімен шектелген x-y нүктелері ішінде ұстайды. Координаталары x-y пен берілген массивпен сипатталған көп бұрышты бояу үшін фил фоли функциясы қолданылады. Мысалға міне машинаның кескінін бейнелеуге арналған, өзіңіз суретте көріп отырғандай программа мінекей мынадай. Мұнда көріп отырғандарыңыздай кузовтың жоғарғы бөлігі, төменгі бөлігі, екі дөңгелек, циркуль функциясымен және оны бояу жаңағы функцияларының мұнда қойылғанын аңғару қиын емес. Init window C-дің кейбір версияларында init window пен экранның мүмкіндігін 500-500 деп анықталып тұр. Қойып алуға да болады, бірақ міндетті түрде соңында графиктік режимнің жабылатыны белгілі. Әрине графикаға көп әлі де көп құралдарын айтуға болады. Өз беттеріңізше орындауға сұрайсыз, бұл тапсырма берілді. Сондықтан мына экранда көрсетіліп отырған функцияларға жауап бере отырып өзіңіздің біліміңізді толықтырады деп сенемін. Үйге тапсырма графикалық функциялар библиотекасын толық қарастыру, анимация, мультимедиа мүмкіншіліктерімен танысу, қарапайым ойындарға программа құру тапсырмалары сіреспеті айтылды сіздерге. Назарларыңызға рахмет. Лекциядан қысқаша баяндама осындай.